Қайырлы күн достар. Бүгін біз кезекті сабағымызды жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз Oriflame компаниясының маркетинг планы. Яғни біз өткен жаңағы сабақтарымызда айтқан болатынбыз да, қалай табыс табу керек, қалай табысқа жету үшін не істеу керек, қандай әрекеттер жасау керек деген соның барлығын қарастырған болатынбыз. Ендігі біздің қарастыратынымыз маркетинг план, яғни ақша қалай төленеді, ақша қайдан келеді. Яғни сол сұрақтарға жауап алатын боласыздар. Қайырлы күн команда. Бүгін біз жаңа тақырыпты қарастырамыз, яғни Oriflame компаниясының план маркетингі. Яғни ақша қалай төленеді, табыс қайдан келеді, бонус балл дегеніміз не, осы сұрақтардың барлығына бүгін жауап алатын боласыз. Енді Oriflame компаниясы, яғни табыс жоспарын ұсынып отыр. Көріп отырғаныңызда, табыс жоспары біз айтып кеткен болатынбыз, шексіз. Біздің компанияда шексіз табыс жоспары бар. Яғни ол сіздің арманыңыздың жоспары. Сіз не армандайсыз, қандай армандарыңыз бар, яғни соның барлығын орындауға мүмкіндік беретін осы табыс жоспары. Сондықтан ең алдымен, яғни не істейміз? Осы табыс жоспарындағы, яғни белгілі бір дәрежені белгілейміз, яғни сіздің арманыңыз қандай, сол дәрежеге жаңағы мақсат қоямыз деген сөз. Сондықтан да ең бірінші, яғни арман жазамыз. Армандарымызды жазамыз, армандарымыздың тізімін жазамыз. Ең бастапқы кезде бизнесті бастамас бұрын сіз не үшін бизнес жасайсыз, не үшін осы бизнесқа келдіңіз, соны білуіңіз қажет. Сондықтан да армандарыңыздың тізімін жазасыз, яғни 101 арман болу керек. Әрине ол бірден болмайды, бастапқы кезде 10, 20, 30 жаңға ол солай көбейе береді. Бірақ 101 арман жазған кезде сіз өзіңіздің жүрегіңіздің түкпірінде жатқан, яғни арманыңызды табасыз. Не үшін сіз бизнес жасайсыз? Сондықтан да ең бірінші ойланыңыз, сіздің арманыңыз қанша тұрады? Сіз не армандайсыз? Машина, үй, шетелдік саяхаттар. Мысалға, тіпті сіз яхты, жеке самолет армандауыңыз мүмкін. Оның барлығы мүмкін. Сондықтан да ең бірінші арман жазыңыз. Сосын сол арманыңыз қанша тұрады? Сол арманыңызға жету үшін, яғни сізге қанша ақша керек, ол ақша қай жоспардың, яғни табыс жоспарының қай деңгейінде тұр, соны белгілеңіз. Сондықтан ең алдымен біз жетістік формуласымен жұмыс жасаймыз. Жетістік формуласы мынадай. Ең бірінші сізде арман болу керек. Арман мақсатқа айналу керек. Мақсат жоспарға айналу керек. Жоспарлы түрде әрекет жасау керек. Әрбір әрекет белгілі бір нәтижеге алып келеді. Ал нәтиже түптің түбінде жетістікке алып келеді. Яғни сіз сөйтіп бірінші арманыңызды орындағаннан кейін екінші арманға, үшінші арманға, яғни 5-ші, 10-ші, 100-ші, яғни арманға қол жеткіземіз деген сөз. Сондықтан да ең басты негізі жетістік формуласының, яғни арман. Біз бизнесқа тек қана жаңағы косметика алу үшін, немесе ванна өнімдерін алу үшін, немесе тек қана жаңағы азғандай сумманы табу үшін ғана келген жоқпыз. Бәріміздің мақсатымыз жаңағы өзіміздің арманымызды жүзеге асыру. Сондықтан да осы формуланы ұстанамыз. Мысалы, ең біріншісінің арманыңыз жаңағы машина болса, соны мақсат етіп қойыңыз. Яғни 1 жылда, 2 жылда, 3 жылда өзіңіз армандаған машинаға отыру. Соның жоспарын жасаңыз. Ол үшін не істеу керек? Яғни директор, золотой директор, бриллиантовый директор дәрежесіне қалай қол жеткізу керек? Оны өзіңіздің демеушіңізбен сөйлесіңіз. Қалай жоспарлау керек екен, ол сізге бәрін үйретеді. Екіншіден, жаңа әрекет, күнделікті әрекетті бастаңыз. Біз айтып кеткен болатынбыз, негізгі 3 әрекет, 3 қағида сізді табысқа жеткізеді. Яғни ол оқып үйрену, екінші онлайн магазиннен тапсырыс жасап тұтынушы болу, үшіншіден жаңағы өзіміздің командамызға адамдар шақыру, жаңа бизнес серіктестер шақыру, жаңа белсенді серіктес партнерларға жол көрсету, үйрету, мұның барлығы күнделікті әрекет сізді жетістікке алып келеді. Сондықтан да осы жетістік формуласын біз білуіміз керек, сонымен жұмыстануымыз керек. Енді тағы да қайталап айтамыз, бизнестің мәні неде? Бизнестің мәні бұл товар айналым ұйымдастыру. Сіз өзіңіз тұтынушы болып өз магазиніңізден заказ жасайсыз, екіншіға осы онлайн кабинет ашып беру арқылы, адамдар шақыру арқылы товар айналым ұйымдастырамыз. Міне сол үшін, яғни сіз қанша товар айналым ұйымдастырдыңыз, компания сол үшін сізге табыс төлейді. Енді табыс қалай төленеді? Табыс, яғни
жаңа бонус балға байланысты төленеді. Әрбір балл белгілі бір өзінің құны бар деген сөз. Сондықтан да компанияда жаңағы балдық жүйе енгізілген. Балл дегеніміз не? Бұл компанияның ішкі валютасы. И компания білмейді, сіздің кім екеніңізді, менің кім екенімді де білмейді. Сондықтан да компания біздің еңбегімізді осындай балмен бағалайды. Сіз қаншалықты еңбектенгеніңіз осы балл арқылы көрініп тұрады деген сөз. Енді бір балл компанияда бүгінгі таңда 186 теңгені құрайды. Сондықтан да, яғни товардың бағасына байланысты әрбір баллды құрауы мүмкін. Мысалы, шампунь 5 балл болуы мүмкін, тіс пастасы 3 балл болады, аромат 25 балл болуы мүмкін, помада 8 балл, туш 5 балл, wellness коктейль 44 балл. Енді сіз қандай товар жасағаныңыз, ол жаңағы каталогта, онлайн каталогта көрінеді. Әрбір онлайн каталогтың қасында, товардың қасында өзінің баллы белгіленген. Енді сіз сол жаңағы баллға байланысты белгілі бір товар айналымын ұйымдастырасыз дегеніміз. Міне мынау план маркетингті 3%-тен 22%-ке дейінгі сіз қанша балл жинадыңыз, яғни соған байланысты қанша процентке шығатыныңыздың белгісі. Міне осы план маркетинг арқылы, яғни сіз өзіңіздің табысыңызды алып отырасыз деген сөз. Жаңа айтып кеткен 3%-тен 22%-ке дейін және одан да жоғары табысты біз командалық товар айналымын командамен балл жинау арқылы ұйымдастырамыз екен. Енді табыс қалай төленеді? Әрбір жеке жаңа деңгейге жеке тоқталайық. Жаңа айтып кеттік, 1 балл бұл 186 теңгені құрайды. Сондықтан да ең бірінші дәреже бұл 3% дәрежесіне шығу үшін, яғни сіз 150 балл жинауыңыз қажет деген сөз. 150 баллды, 150-ді, яғни 186 теңгеге көбейтеміз. Сол кезде 28 мың теңгенің товар айналымы шығады. Яғни сіз жеке өзіңіз 28 мың теңгенің товар айналымын, яғни 21 күннің ішінде орындайтын болсаңыз, ондай жағдайда компания сізге сіздің товар айналымыңыздан 3% қайтарып береді деген сөз. Яғни сізге 3% табыс төлейді. Бұл 2500 теңгені құрайды. Міне бұл ең бірінші жаңағы деңгей 3% деңгейі болып табылады. Енді екінші деңгей бұл 6% деңгейі. 6%, ол үшін 450 балл командамен жинау керек. Енді 450 баллдың товар айналымы қанша сома? 450 баллды 186 теңгеге көбейтеміз. Бұл 83700 теңгенің товар айналымы деген сөз. Осы товар айналымды командамен ұйымдастырған үшін, яғни компания сізге 6% төлейді, ол 5000 теңге, яғни табыс. Қараңыз, 83 мың теңгенің товар айналымын сіз өзіңіз жасаған жоқсыз, командамен жасадыңыз. Ол дегеніміз, егер де сіз өзіңіз 150 балл жасап үйреніп, өзіңіздің командаңызға шақырған адамдарға 150 балл жасауға үйрететін болсаңыз, яғни сіздің командаңызда 3 адам бар, 3 адам 150 баллдан жасайтын болса, сіз 450 балл, яғни жинайсыз деген сөз. Міне сөйтіп, яғни 5000 теңге табысқа шығасыз деген сөз. Әрине, бизнес жаңа командаға келген кезде барлық серіктестер бірдей бизнес серіктес бола бермейді. Оның ішінде тұтынушылар да болады. Сондықтан да бұл 450 балл товар айналымын ұйымдастыруға тек қана 3 адам ғана қатыспауы мүмкін. Оның ішінде басқа да тұтынушылар болуы мүмкін. Мысалы, біреу өзіне шампунь алады, біреу өзіне зубный паста алады, біреу 10 баллға, біреу 20 баллға, біреу 30 баллға товар айналымын жасайды. Оның барлығы бірақ сіздің командалық товар айналымына қосылады. И нәтижесінде сіз осындай жаңағы табысқа шығасыз деген сөз. Енді бұл жерде тағы бір айта кететін нәрсе, мысалы 83700 теңгенің товар айналымынан табысты тек қана сіз емес, сіздің командаңыздың да мүшелері алады. Сонда да сізге тиесілісі бұл жерде 6%, яғни 5000 теңгені құрайды. Екінші келесі үшінші саты бұл 9% дәрежесі. Ол үшін командамен 900 балл жинау керек. Міне 900 балл дегеніміз, яғни оны 186 теңгеге көбейтеміз. Бұл 167400 теңгенің товар айналымы. Міне осы товар айналымын жасаған үшін компания сізге 9% жаңа табыс төлейді, ол 10.000 теңгенің айналасы. 10.000 теңгенің шамасында болады. Енді 9% дәрежесіне шығу үшін не істейміз? Сіз өзіңіз 150 балл жасадыңыз, және командаңызға шақырған 5 адамды 150 балл жасауға үйреттіңіз. Сол кезде сіз 900 балл жинайсыз командамен, табысыңыз осындай деңгейге шығады, яғни 10.000 теңге табыс табасыз деген сөз.
барлығы да командамен көріп отырсыз, яғни біз жалғыз жасамаймыз, командамен жасаймыз. Келесі саты бұл 12% дәрежесі. Бұл жерде командамен 1800 балл жинау керек. 1800 баллды 186 теңгеге көбейтеміз. Бұл 334.800 теңгенің товар айналымын сіз үлкен командаңызбен жасадыңыз деген сөз. Сол кезде компания сізге 12% төлейді. Осы товар айналымынан бұл 20 мың теңгенің жаңа табысын құрайды. Сіз 20 мың теңге табысқа шығасыз деген сөз. Қараңыз, не үшін, қалай? Яғни өзіңіз 150 балл жасадыңыз және командаңызға шақырған 12 адамды 150 балл жасауға үйреттіңіз, оған көмектестіңіз. Міне сол үшін сіз командамен 1800 балл жинап, яғни 12% табысқа шығасыз деген сөз. Дәрежесі. 15% дәрежесіне шығу үшін, яғни командамен 3000 балл жасау керек. 3000 баллды 186 теңге көбейтеміз. Бұл 558 мың теңгенің товар айналымын сіз командаңызбен ұйымдастырып отырсыз. Сол үшін компания сізге 15% табыс төлейді. Ол 40 мың теңге деген сөз. Қараңыз, 558 мың теңгенің товар айналымынан тек қана сіз табыс алмайсыз, сіздің командаңыздағы 3%, 6%, 9%, 12% дәрежесіне шыққан кісілерге де, яғни табыс беріледі. Міне осындай табысты ұйымдастырған үшін компания сізге 40 мың теңгені табысын жаңағы береді. Яғни 15%-ін сіз аласыз дейміз. Оны қалай жасаймыз? Ол, сіз өзіңіз 150 балл жасайсыз және командаңызға шақырған, яғни сізбен қосқанда 20 адам 150 балл жасайтын болса, сіз жеңіл жаңа 3000 балл дәрежесіне шыға аласыз деген сөз. Сондықтан да 3000 баллға шығу өте жеңіл. Ол үшін не істеу керек? Өзіміз 150 балл жасауды үйренеміз және өзіміз шақырған адамдарға 150 балл жасауға үйретеміз, көмектесеміз. Өйткені тек қана 150 балл жасау арқылы ғана жақсы табысқа, керемет табысқа шығуға болады. Оны сіз өткен жаңа видеодан, өткен сабақтан тыңдаған болатынсыз. Келесі саты бұл 18% дәрежесі. Бұнда сіз командамен 5000 балл жинайсыз. Енді қараңыз, 5000 баллды 186 теңгеге көбейткен кезде сіз 930 мың теңгенің товар айналымын ұйымдастырдыңыз. Қараңыз, бір кісі мұндай товар айналымын ұйымдастыра алмайды. Яғни миллионға жақын деген сөзді, бірақ командамен ұйымдастыруға болады. Міне командамен осындай товар айналымын ұйымдастырған үшін компания сізге 18% жаңға табыс төлейді, ол 60 мың теңгені құрайды. Не бұл жерде ең басты мақсат жаңа команданы ұйымдастыра білу. 5000 балл дегеніміз не? Бұл сіз 150 балл жасайсыз өзіңіз жеке және командаңызға шақырған 33 адамды, яғни 150 балл жасауға үйретесіз, көмектесесіз. 150 баллдың пайдасын түсіндіресіз деген сөз. Міне сол кезде команда 5000 балл теңгене шығады, сіз 60 мың теңге табыс аласыз компаниядан. Келесі саты, бұл директор сатысы, бұл 22%. Бұл жерде 7500 балл жинау керек. Яғни 7500 баллды қалай жинаймыз? 7500 баллды командамен жинаймыз. Команда құру арқылы жинаймыз, яғни команданың балынан сізге 100 мың теңге табыс төленеді деген сөз. Енді қараңыз, 7500 баллды 186 теңгеге көбейтеміз. Сонда сіз командаңызбен 139.500 теңгенің товар айналымын ұйымдастырдыңыз деген сөз. Міне сол үшін компания сізге 22%, яғни 100 мың теңге табыс төлейді. Енді осы 7500 баллды қалай ұйымдастырамыз? Ол үшін ең бірінші біз өзіміз 150 балл жасаймыз. Екінші, өзіміздің командамыздағы 50 адамға 150 балл жасауды үйретеміз. Әрине, ол 50 адамның барлығын сіз шақырған жоқсыз. Ол 50 адам, яғни жаңағы тізбек бойынша да командадағы менеджерлер, басқа да жаңағы бизнес серіктестерін шақырумен келеді. Сіздің командаңызда бұл кезеңде 3%, 6%, 9%, 12%, 15%, 18% дәрежесіндегі бизнес серіктестер бар. Яғни соның барлығымен бірігіп, осындай жаңағы 7500 балл жасаған кезде сіз жаңағы 22% дәрежесіне шығып, әрбір 21 күн сайын 100 мың теңге табыс табасыз. Міне осы 7500 балл дәрежесіне шыққаннан кейін 8 каталог сіз осы дәрежені қорғайтын болсаңыз, яғни командамен осы 7500 баллды ұйымдастырып отыратын болсаңыз, 8 каталогтан кейін компания сізге жаңағы директор деген
атақты береді. Бұл өмірлік атақ, да оны сіз өмір бойы сақтайсыз. Ол атақты сіз мұрагерлікпен балаңызға бере аласыз. Осы атақты да осы дәреже сіздің балаларыңызға айтқанда тарайды да, сондықтан да бұл атақ өте маңызды дегім келеді. Бұл атақ сізге не береді? 21 күн сайын 100 мыңнан 150 мыңға дейін табыстап отырасыз. Екіншіден, $1000 премия аласыз. Қазіргі жаңа ұлттық банктың курсы бойынша 330 болса, 338 мың теңге, яғни премия аласыз. Қараңыз, қай жерде, қандай жұмыста бізге жақсы жұмыс жасағанымыз үшін 338 мың теңге премия береді. Айлығы бұл қосымша жаңағы сіздің зарплатыңызға қосымша берілетін премия деген сөз. Үшіншіден, сіз директорлар банкетіне барасыз. Сонда шақырып аласыз, жаңа айтып кеткен құрметті қонағы боласыз да компанияның. Күміс белгі береді сізге өзіңіздің жаңа директор деген дәрежеңізді дәлелдейтін. Oriflame әлемі журналында сіздің жаңа фотоңыз, сіздің тарихыңыз жазылады. Сізді байқағанда әлем танитын болады. Не сондай мадақтауға, марапатқа ие боласыз деген сөз. Сондай директор дәрежесінен бастап керемет және сыйлықтар басталады. Бұл айтып кеткен, біз өткен сабақта айтып кеткен болатынбыз да, жаңа iPad, iPhone, ноутбук сияқты өте бағалы сыйлықтар, шетелдік саяхаттар сияқты өте бағалы сыйлықтар, бонустар, әртүрлі премияларды, міне осының барлығына сіз яғни ие боласыз деген сөз директор дәрежесіне жеткен кезде. Сондықтан да осы директор дәрежесіне жетуге асығу керек, тырысу керек. Бірақ директор дәрежесі бұл біздің табыс баспалдағындағы ең алғашқы саты. Ары қаратай жаңа сізді өте керемет табыстар күтіп тұр. Яғни бұл $2000, $3000, $4000, яғни $100 000, $1 000 000-ға дейінгі табыс күтіп тұр. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін ендігі жерде өзіңіз директор болғаннан кейін өзге адамдарға, яғни өзіңіздің командаңыздағы басқа адамдарға, яғни сіз сияқты 100 мың теңге табыс табуға, сіз сияқты $1000 премия алуға көмектесу керек, үйрету керек. Міне сол үшін компания сізге сіздің табысыңыз, адамға сіз директор болуға көмектестіңіз ба, сіздің табысыңыз 150 мың теңге, $1500 премия аласыз. 2 адамға директор болуға көмектестіңіз ба, сіздің табысыңыз 200 мың теңге. Алтын директор деген атаққа ие боласыз, $2000 премия аласыз. Сіз 3 адамға көмектестіңіз ба, табысыңыз 300 мың теңге, $3000 премия аласыз. Сіз 4 адамға директор болуға көмектестіңіз ба, сіздің табысыңыз 400 мың теңге, $4000 премия аласыз. Сіз 6 адамға директор болуға көмектестіңіз ба, сіздің табысыңыз 500 мыңнан, яғни $1 000 000-ға дейінгі аралықта болады, $6000 премия. Міне осылай, яғни сіз қанша адамға көмектестіңіз, сонша сіздің табысыңыз, яғни өсіп отырады деген сөз. Сондықтан сіз директор болған кезде, осындай біздің команданың директорлар қатарына өтесіз. Бізбен бірге банкеттерге, бізбен бірге шетелдік саяхаттарға да, бізбен бірге ең керемет әдемі, яғни кештерде бірге боласыз деген сөз. Сондықтан да біз сіздерді тезірек, яғни біздің командада осындай директорлар қатарына өтуге шақырамыз. Сондай сіз табыс баспалдағымен осы план маркетинг барысында өсу арқылы мынадай керемет премияларға да, мықты премияларға ие боласыз. Міне слайдта көрсетілгендей ең бірінші тұрған біздің топ лидеріміз Ахметова Нұрия. Бүгінгі таңда Oriflame Орта Азия және Қазақстан деңгейіндегі номер 1 лидер. Міне көріп отырсыздар, ол кісі $42 мың, $100 мың премия алып отыр. Ол кісі қазіргі таңда яғни $1000 бастап $100 мың дейінгі премияның барлығын алған, яғни лидер. Сондықтан біз өзіміздің лидерімізді мақтанамыз. Біз номер 1, яғни номер 1 команда болғанымызға мақтанамыз. Одан кейінгі тұрған Иманалиев Қарлығаш және Кенжебай. Бұл бизнесті сіз тек қана өзіңіз ғана емес, бұл бизнес сізге жаңа отбасылық бизнесқа айналуы мүмкін. Бұл кісілер отбасымен жұмыс жасайды, отбасына жаңа табыс алып келеді. Қараңыз, $8 мың, $10 мың, $24 мың, яғни премия алды. Қазіргі таңда миллионер, Oriflame компаниясының Қазақстандағы миллионерлерінің бірі. Бұл да біздің жаңа серіктесіміз, осы Ахметова Нұрияның командасының ең негізгі жаңа белсенді лидерлары.
Менің мынау Гуада $6000 премия алдым. Осы бизнесқа келген кезде мен $1000, $2000, $3000, $4000, $6000, яғни премияларды алдым да осы бизнеста өзімнің жаңа жеткен жетістіктерім. Міне біздің командада қаншама мүшесі өздерінің жаңа премияларын алып жатыр. Гаухар Ергалиева $1500, $1000 премиясын алды. Биятова Сауле ана жерде $1000, $2000 премиясын алды да. Міне қаншама адамдар да осындай премияға ие болып отыр. Сондықтан да яғни сізде осындай премиялардың иесі боласыз. Ол үшін жаңағы айтып жаңағы әрекеттерді өсу жолдарының барлығынан өту керек. Үшінші, ең негізгі жаңағы біздің план маркетинг беретін маңызды мүмкіндік бұл әрине шетелдік саяхаттар. Мына жерде көріп отырсыздар да, біз қаншама елде Испанияда, Португалияда, Швецияда, Индияда, Кипрда, Сочида, Мальтада, яғни болдық, не ортада көріп отырсыздар да. Роберт Афьокник, Oriflame компаниясы негізін қалаған адам, яғни бізбен бірге фотоға түсіп отыр. Миллиардерлермен сіз бірге жүресіз деген сөз. Дүниежүзінің ең әдемі елдерінде демаласыз. Пірдің үстінде саяхаты, теңіз, әдемі теңізді, дүниежүзінің ең әдемі елдерін сіз, яғни біздің бизнес проектіде көре аласыз деген сөз. Сондықтан біздің бизнес проектін ұсынып отырған тағы бір керемет мүмкіндігі, яғни бұл сіз осы план маркетингпен өсу арқылы өзіңіздің сүйікті автоңыздың иесі боласыз. Міне қараңыз, біздің команданың лидерлері қаншама қазіргі таңда Қазақстанның қалаларында, яғни 250-ден астам машина қазір Oriflameның арқасында көптеген отбасылардың жаңағы байшықанда арманнан ақиқатына айналып отыр. Шын мәнінде Oriflame компаниясында арман ақиқатқа айналады. Менің өзім қазіргі таңда өзімнің сүйікті автомобилім Nissan Juke'ның иесімін. Бұл автопрограмма компаниядан келген, яғни автобонус арқылы алған болатын. Ахметова Нурия біздің жаңа айтқан топ лидерімізді бірнеше машинаның иесі. Land Cruiser, Toyota машиналарының иесі бірнеше. Марзия Сайденова, менің тікелей спонсорым қазіргі таңда, Kia Rio машинасының иесі. Ақмарал Бәжанова, Kia Rio машинасының иесі. Біздің бизнес серіктестеріміз, айтасыздар семьясы да, оларды да семьялық бизнес бүгінгі таңда бірнеше машинаның иесі. Осы бизнесті бірнеше машина алып отыр. Сауле Биятова Oriflame компаниясында тек қана машинаны автопрограммамен ғана емес, сонымен қатар лотереямен де ұтып алған. Міне Сауле Hyundai акцентті, қызыл Hyundai акцентті лотереядан ұтып алған адам. Сондықтан да яғни осындай арман сізде орындалады деген сөз. Сондықтан табысқа жету үшін не істеу керек? Ең бірінші шешім қабылдау керек. Яғни бүгін шешім қабылдау керек. Осы видеоны қарағаннан кейін шешім қабылдау. Мен бизнес жасаймын да, мен табысқа жетемін. Мен армандарымды жүзеге асырамын деп. Екінші, арман жазу керек. Жаңа айтып кеткен барлығы арманнан басталады. Сіз қандай арманыңызды жүзеге асыру үшін жұмыс жасауға дайынсыз да, соны міндетті жазыңыз. 101 арманыңызды жазыңыз. Үшіншіден, мақсат қою керек. 90 күн ішінде 22%, яғни 100 000 теңге табысқа шығу. 90 күннің ішінде. Ол мүмкін, оның өзінің жаңағы әдіс тәсілдері бар, оның жолдары бар. Оны біз сізге үйретемін, түсіндіреміз. Сондықтан осы видеодан кейін өзіңіздің спонсорыңыз шығыңыз. Мен 90 күнде жаңа 100 000 теңге табысқа шыққым келеді. Ол үшін мен не істеуім керек? Маған жоспар қараңыз деп. Сондықтан төртінші, жоспармен жұмыс жасаймыз. Демеушілермен тығыз байланыста болуыңыз керек. Маған тікелей шығыңыз. Өзіңіз шақырған адамдарға тікелей шығыңыз да, чаттан телефон тауып алыңыз да, шығыңыз, сұраңыз. Қандай жолдармен тез табысқа жетуге болады? Біз сізге көмектесеміз. Әрдайым өзіңізді жетілдіріңіз. Әрдайым қаншама ақпарат, қаншама біз көмегімізді аямағанымыз, бірақ адамның өзінің ниетіне байланысты. Сіз тез қарқынды дамуыңыз, тез өскіңіз келсе, міндетті түрде өзіңізді жетілдіріп, біліміңізді толықтырып отыруыңыз керек. Сонымен қатар ең бастысы самостоятельность, өз беттілік, самодисциплина, яғни өзімізді қатаң тәртіппен жұмыс жасауға тәрбиелеу. Бұл да бизнесті, ал бизнес болған жерде мұнда міндетті түрде ештеңе былайша аспаннан жаумайды. Бұның барлығы еңбектің нәтижесінде келеді. Сондықтан да еңбек, тәртіп және өзін өзі жетілдіру және самостоятельность бұл бизнестің ең негізгі
қағидасы деп айтар едім. Сондықтан да айтайын дегенім, табыс кілті өз қолыңызда. Яғни план маркетинг өте керемет, шексіз мүмкіндіктер ұсынып отыр. Ол план маркетингпен жұмыс жасау арқылы табыс табу тек қана сіздің өзіңізге байланысты. Сіздің ниетіңізге, сіздің арман мақсатыңызға. Сондықтан күшті арман қойыңыз, күшті мақсат қойыңыз, табыстан табысқа бірге жетейік.